Еліміздегі мешіттерде жұма және бес уақыт намаз уақытша тоқтатылады. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының ғұламалар кеңесі осындай пәтуа шығарды. Біріншіден, әр адам өз үйінде жұма намаздың орнына бесін намазын өтейді. Екіншіден, жұма күндеріне бөлек, былайғы уақытта да мешітте бес уақыт намаз жамағатпен оқылмайды. Алайда мешіттер жабылмайды, азан шақырылады. Үшіншіден, мешіт жанындағы асханаларда өтетін құдай ас, садақалардың жетісі, қырқы жылы дәстүрлі кәделер уақытша тоқтатылады. Төртіншіден, жаназа намазын тек жақын туыстармен, яғни аз топпен өткізген дұрыс. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы мұсылман қауымын сабыр сақтауға, орынсыз үрейленбеуге, халықты дүрліктірмеуге шақырады.